Қош келдің өзіңе. Сен осы жерге бекер келмедің. Сен өзіңді тануға ниет болды. Өзін танымай, Алланы танымайды екен адам. Алдыңа айнаны алып, терең дем алып, қарап отырып осы сөздерді қайтала. Еркін, бос бол. Өз эмоцияңа ерік бер. Қош келдің, кішкентай балапан. Саған осынша уақыт көңіл бөлмегеніме кешір. Сені ортада қорғамағаныма, сені ең соңғы орынға қойғаныма, елдің сөзі не деп ойлайды деп, елді ойлағаныма кешір. Сені өзім деп, өзім ренжімеймін деген оймен жүріп, сенің жаныңды жаралай бергеніме кешір. Мен сені жақсы көремін. Кешір мені, сені қатты жақсы көремін. Жаным менің, кішкентай қошақаным менің. Енді сені аялап, әртүрлі сыйлықпен қуантам. Сені енді ешкім ренжітпейді. Сен мен үшін бірінші орындасың. Сені қорғаймын. Сені таза жерге отырғызып, таза пайдалы ас берем. Екеуміз біріксек алмайтын қамал жоқ. Сен менің осы дүниедегі жалғыз серігімсің. Екеуміз бір тұтаспыз. Жаным менің, жаным менің. Өлдіреген көзіңнен бәрін түсінуім керек еді. Енді тек күліп жүресің. Жаным менің, еңсеңді көтер. Мен сенің қасыңдамын. Сен сондай сұлусың. Сен сондай мейірімдісің. Жүрегіңнен айналдым. Жыламашы. Сен осы уақытқа дейін түсінбегеніме өкінем. Жаным менің, сен енді тек мәз болып күлесің. Шаттанып, рахаттанасың. Енді бізде бәрі керемет. Қош келдің керемет өмірге. Сұлуым менің, жаным менің, құшақтадым.